Сәлем, достар, қараңыздар. Осындай өзіне жаңғақтарды, жемістерді, гүлдерді жинап алған әдемі тиындарды жасағыңыз келсе, менімен бірге болыңыздар. Және де лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Қараңыздар, мұнда тиынды мен кәдімгі компьютерден шығарып алам. Ол бізде Google-да бар. Осы тиынды қатты картонға немесе ПВХ материалға сызып аламыз, өлшемімен бірдей қылып. Содан кейін оны жақсылап тұрып кесіп аламыз. Кесіп алдық, енді тиынымызды жабыстырамыз. Жабыстырып болғаннан кейін жапырақтарымызды әдемілеп жабыстырып, және де өзіміздің мына шишкаларымызды күштілеп тұрып жабыстырып шығамыз. Мінеке қараңыздар, және де әрі қарай сәндейміз. Ол үшін мінеке мынандай жаңғақтарымыз бар, осыларды орналастырамыз. Тиынымыз әдемі көріну үшін арасына осындай гүлдерді де орналастыратын боламыз. Арасына осындай жеміс жидектерді де орналастыруға болады. Бұл біздің тиынымызды одан сайын әдемілей түседі. Мінекі тиынымыз дайын десек те болады, өте әдемі шықты деп ойлаймын. Астына осындай ПВХ материал немесе картонды қойып, үстін фетр қағазымен қаптап, әдемілеп сәндесеңіздер де болады. Мен осындай көрікті тиындарымызды мектепке, балабақшаға қолөнер бұйымдары ретінде апарсаңыздар болады.